Тікұшақ арқылы Астана, Бірсуат су қоймаларына, Батпагүл көлінің бөгеттеріне және Преображенск су торабына және оған жақын аумаққа айыр визуалды тексеру жүргізілді. Мониторинг қорытындысы бойынша кей жерлерде қар жамылғысы 70%-ке, ал Елорданың 40 шақырым айналасында 90%-ке дейін төмендегені байқалады. Сондай-ақ еріген қар суы жиналатын учаскелер анықталды. Ақмола облысының әкімі Маржықбаев Ермек Боранбайұлының тапсырмасымен бүгінде 3-ші күн болды. Целиноград Аршалы ауданында жұмыс жасап жатырмыз. Бүгін әдейі тікұшақ пен осы аудандардың жаңағы су, Нұра өзендері, Есіл өзендерінің ардаларын бәрін қарап шықтық. Су қоймасын бар, су қоймаларын қарап шықтық. Жағдай тұрақты. Үлкен суды қарсы алуға дайынбыз. Қардың күрт еруіне байланысты облыстың барлық аудандарында су тасқынының қаупі әлі де сақталып отыр. Синоптиктер сәуірдің 2-ші 10-күндігінде 15-21 градусқа дейін күрт жылынады деп болжап отыр. Табиғаттың мұндай құбылысы бірқатар оқыс оқиғаларға әкеліп соқтыруы ықтимал. На территории Акмолинской области. Ақмола облысының аумағындағы гидрологиялық бекеттердегі мұздар біртіндей беріп жатыр. 12 сәуірдегі ақпаратқа сәйкес 13 аумақта су арнасынан шығып жатыр. Бір аумақта су шайып кету дерегі тіркелді. Облыстың төтенше жағдай қызметкерлері үшін қауырт шақ басталды. Су тасқынының алдын алу күреспен қатар өңірде орман өртінің қауіп кезеңі басталды. Өткен маусымда облыс бойынша орман өртінің 56 дерегі тіркелді. Қураған шөптердің жануы мен дала өртінің 15 жағдайы орын алған. Табиғат аясына демалуға барғандардың салғырттығынан осындай келеңсіздіктер жиі орын алатынын айтады мамандар. Абзал Жұмабек, Зарина Дисекеева, Данияр Жұмағұлов, Шоқан Тәукеев, Көкше, ақпарат.